Үйде компьютеріңіз болса, міндетті түрде компьютермен кіруіңіз керексіз. Және Баспана Маркет деп теруіңіз керексіз. Баспана Маркет дегеннен осындай шығады. Міне. Сосын мына Баспана Маркет дегенге кіреміз. Осы жерде «Войти» дегенге басамыз. «Войти» дегенге клиенттің өзі регистрация жасау керек болады. Мына жерде регистрация жасаймыз. Болмаса, бұрынғы номерлеріңіз болатын болса, өзіңіздің номерлеріңізді теріп жазасыздар. Осылай басылмаған болатын болса, обновить етіп көреміз. Қайтып «Войти» ді басамыз.